Қазақстанда жел мен күн арқылы электр өндіру ісі баяулап барады. Халықаралық энергетикалық статистикаға қарасақ, былтыр әлем елдері желдің қуатынан 1 тераватт тоқ өндірген. Көбі Қытайдың үлесінде. 441,9 гигаватт өндірсе, ақш 148 гигаватт қуат алған. 69,5 гигаватт электр энергиясын өндірген Германия мен 44,7 гигаватт алған Үндістан алғашқы ондықта. Күннің қуаты да әлемдік энергетика үлесінің 5,5% қамтыған. Ал біздегі баламалы энергия көздері орта деңгейден 2 есе аз.